Екей уақытқа бала шағамыз біз қайда оқып келеміз бұр. Сенка мысалы, бауырым, әкім мырза, сіз бізді түсініп тұрып деп тұрса ма, бүкіл халықты бізді түсіну үшін сен үйің суға кету керек, семьяң кентіре жүру керек. Сонда ғана барып сен түсінесің бізді. И қай жерде, қай ауылда садақа беріп жатыр, қазан ошағын қасында бар, түтіндеп тұрамын. Е, бауырсаң ол жек бет қалы болсын дейді жүресің. Сонда сен бізді түсінесің. А бізді түсіну үшін солай, мына үй метр жарым суда тұру керек, бауырым. Сондықтан мына ашығып тұрған халық қой, бізге ештеңе керек емес, бізге пана керек. Вопрос пана. Гуманитарный бар ғой, жақсы адам тіршілігін табады, бір жерден нан жер, бір жерден картошка жер. Но гуманитар, бізге қайсы емес, мен сізге честно сказать. Бізге мына пананы шешіп алуымыз керек, в первую очередь. Мен 93-ті өші бала кезімде өсіп келе жатыр, бізде бар біраз адамдар. 88-ден бері өмір сүріп келе жатқандар, иә? Айтайын, мына Лақтойдың суы ровно бір айдан кейін кетті. А мына қара кейбірде мына біздің арт жағымызда тұрғандар, олар сентябрьде кетті. Біз балалықпен, біз кәдімгі айырып шанышқымен бала болдық мына жерде дейді. Бұрын көз күйген адамдар, апандар, жігіттер бәрі бар. Но мен сізге айтайын, иә, менің ұсынысым лично, мына алгоритм деп отырсыз ғой. Суда міне именно Лақтой, микрорайон, Атырау, мына метр жарым сумен тұр ғой, жарамсыз таңдаш болды. Экспертиза керек емес экспертизадан шешпейді ол экспертиза. Мәке, сөйлеп тұрсын, сөйлеп тұрсын. Экспертиза ештеңе шешпейді. Мына жерде қазір мына ракуши блок қой, мысалы саматаса итак құлады олар, шанс жоқ. А мына ақтастар бәрі ол суды жұтып алды. А мен мына нені интернеттен қарасам, штукатурканы полный түсіру керек, тасты кептіру керек, ол целый процесс. Мен лично өзім семьямды мына үйге алып келе алмаймын бұрын. Иә, тұра алмаймыз бір сөзбен айтқанда. Сен наоборот сол адекватный мына положениеге кіру керек та, мына суда тұрған үй уже ол экспертиза не подлежит бұл. Не істейсіжер беріле ма главное мына вариант түсіндірші вариант міне үй или ақша болды талап сол ол менде барлықтан положениеге кіріп отырмын да мен іштей барлығын да сезіп отырмын да сосын бұл суға менде бұл суға менде үйім кетсе де менде де әзір болдым кетсе басса менде де сіздермен бірдеймін мен бөле алмаймын мына жақ суға кетсін былай деп бәрі алланың жазғаны кетсе менде де сол күйді кешемін менде де сіздерден артық бір кемлігім ешқандай шем жоқ барлықтарыңызбен бір бірдей адаммын менде де жұмысымның тек неміз басқа болмаса бірақ сіздер сияқты адаммын етпен сүйектен жаралған дәл сондай менде де жұмыс атқаратын боламын енді мана айтып жатқан экспертиза керек емес анау керек емес бұл енді заңда белгіленген зат болғаннан кейін сол ізбен біз жүріп шығуымыз керек жүріп шығуымыз керек қалайда енді қаражат бөлеп отыр мына жерде ситуация әрқандай әртүрлі бірақ осы шагпен өтіп шығайық ағайындар көрейік мен қазір айтып жатқан жоқпын сіздің үйге ремонт жасап береміз мына жерінде былай істеп береміз былай қыламыз деп ештеңе айтып жатқан жоқпыз бірақ осы шақты бір жасауымыз керек болады өзінің мына заң талабына сәйкес бәріміз заңға бағынатынымыз рас қой сол заңның талабына сәйкес өтіп шығайық жарамсыз екен менде де қарап айтып отырсыз иә қазір мына жерде тұрған үйдің барлығы су астында тұр иә астында трещина беретін басқасының бәрі оны да түсініп отырмын оны да бәрін прекрасно білетін жігіттер иә оның барлығын да айтамыз да жеткіземіз деп бұл жерде мана айтып отқан бауырым сіз айтып отқан қаражат толықтай сол үйге жарамсыз өзі біледі халықтың иә үй сала ма қабат жай ма ары қарай дұрыс айтасыз иә үй сала ма болмаса басқа жерден сатып ала ма страховкада главный ақшаң тұрады страховкада мына үйді өзі біледі келіп ертең қайтадан жалғастыра ма кептіріп сала ма қопартып жай ма ағайындар сондықтан айтып отырмын ғой заңның бір талабымен жүреміз бәріміз процедурадан өтуіміз керек иә процедурадан өтуіміз керек сол шартпен жүреміз сондықтан мына жерде кішкене түсіністікпен бір қарауларыңызды сұраймыз уақытын сокращать енді он жылда ертең кісіні шектен ол қашан келеді өз өкіп жүрді күйеуі бар күйеуі отыр сол лично барамын шығар сол келсін иә неге десе біздер екі үш күндікпен келмес экспертиза емес аға ғадес экспертиза емес оценочный компания ол нарықтық бағамен шығарып береді өзі иә екі үш күн бүгін келсе келсін немесе жиналы дейді да құрғақ жер құрғақ кетті уже жақсы аға бірақ бір адам сөйлесін бір адам мына бері қойшы бауырым қолыңа бері қойшы шертпейсің мына атыншы келеді жасайды деп отыр ғой бері қойшы ана келеді жасайды мысалы оценщик келіп жасайды манағыдай үйіңді така сен манағыдай сенің көңіліңнен шықпайды мысалы иә иә иә